парақты аштық. Интернетке кіріп, суретмен алдын ала дайындап қойдым. Копировать етіп, ақпараттың бетіне вставить етеміз. Вставить. Сурет түсті. Жоғарыдан форматқа кіріп, обтекание текстім. Текстің ішінде перед текстімді аламыз. Сосын шет-шетінен алып тартамыз. Парақтың бетіне туралаймыз. Қайтадан форматқа кіріп, енді обтекание текстім за текстімді аламыз. Енді жоғары барып, вставканың ішінен Word Art аламыз. Оның ішінен қалған шрифтімізді таңдаймыз. Мында терезе ашылады. Осы жерге енді біз жазамыз. 8 наурыз мерекесі құтты болсын. Наурыз мерекесі құтты болсын. Енді бұл шрифттер, бұл жерде қазақша әріптер қосылғаннан кейін бұл дұрыс шықпай қалады, қазақша әріптер. Енді оның ішінен біз шрифт таңдаймыз. Шрифттің ішінен Times New Roman. Басқа шрифттер қазақ әріптеріне тура келмейді. Міне бізде шықты. Енді окейді басамыз. Открытканың бесіне түсті жазуымыз. Мышкаменен жазудың үстін басамыз. Сонда бізде мынандай терезе ашылады. Формат объекта Word Art деп. Бұл жерден енді біз жазуымыздың түстерін таңдаймыз. Сары менен көкталдық. Сырты көк болады, іші сары түс болады. Міне. Енді мышкамен былай қозғасақ болады. Жоғары пәске көтеруге де болады. Шетінен ортаға қарай жылжытсақ, жиырылады әріптеріміз. Созсақ, созылады. Қалаған жеріне қоясыздар. Жоғарыға барамыз. Вставка. Вставканың ішінен әріптерді таңдаймыз. Шрифтін таңдаймыз. Енді мына жерге құттықтау сөзін жазамыз. Құрметті шрифтті өзгертеміз. Times New Roman деген шрифтпен жазамыз. Бұл жерде де біз шрифттерімізді жирный курсивпен жазсақ та болады. Міне открытканың бетіне түсті. Бір шетке жылжыту үшін қайтадан обтекание текстім, перед текстімді басамыз. Міне, бір шетке жылжыттым. Бұның размерін бұрышынан тартып күшейтуге болады. Енді форматқа кірдім. Жазуымыздың ішінде сыртында қараға қойдым. Қара түс әдемі көрінеді. Қайтадан Word Artқа кіремін. Тілекті жазамын. Сізді 8 наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын деп. Қайтадан шрифтті өзгертемін. Жоғарыға барып, бізге керекті шрифтті таңдаймыз. Times New Roman. Окейді басамын. Міне открытканың бетіне түсті. Енді бір түс қыламын жазуды. Қараны таңдаймын. Міне қарамен жазу шықты. Жазуымыз ұзын болып кетті. Оны біз қысқартамыз. Дәл жоғарыда көрсеткендей қалған тілектерімізді жаза береміз. Денсаулық, ұзақ өмір,
бақ дәулет тілеймін. Шрифт өзгертеміз. Жазуымыз созылып кетті. Шетінен жируға болады. Шетінен, бір шетінен ішке қарай тартсақ жиырылады. Размерін жоғары жазған жазумен бірдей жасаймыз. Бірдей болу керек. Ары қарай қалаған тілектерін жаза бересіздер. Жүзіңізден күлкі үзілмесін. Көктемнің күніндей жарқырап жүріңіз. Астына тағы қостым. Қызыңыз Гүлмира деп. 8 наурыз мерекесі құтты болсын деген жазуды да жоғары қойдым. Кәдімгідей мышқа арқылы жылжытасыздар. Жылжай береді. Дәл осылай кез келген открытие жасауға болады. Пайдасы тисе, тіркелмеген болсаңыз тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіз.